Атырауда жеңіл көлік жүргізушілері темір тұлпарды әдемілейміз деп жүк көтергіш амортизаторларын қысқартуды сәнге айландырған. Алайда бұл жол көлік апатына кеп соғатын жағдайлар көбеген. Көліктің жүк көтергіш серіппесін кесіп, аласарту әсіресе ресейлік автокөлікті тізгіндегендерге тән. Жол полициясы ұйымдастырған бір рейттің барысында облыс орталығынан осындай ондаған автокөлік тоқтатылды. Ал көлік иелері болса, ережеде бекітілген көлік құрылғысына не себепті өзгеріс енгізгенін нақты айта алмайды. Айтқандай, әкімшілік ереже бойынша автокөлікке қолдан өзгеріс жасаған үшін 30 000 теңге айыппұл салынады. Ал екінші мәрте көзге түскен жүргізуші арнайы емтиханға жіберіледі. Мұндай қолдан жасалған өзгеріс көліктің қозғалысын қиындатады және оның оқыс оқиға кезінде әрекетін тежейді. Ал оның арты жол апатына соқтырады. Сондықтан зауыт бекіткен көлік құрылғысын қозғамаған жөн екенін ескертеміз.